Assalamu alaikum, hürmetli körermendер. Birinci Qaraqanda arnasının eferinde jañalıqtar kızmeti. Studiyada Arman Kenjebek. Bugünkü künü jañalıqtarımızdan көретіндеріңіз. Qaraqandıda көп балалы жалғыз басты ана жартылай құлаған үйде тұрып жатыр. Баспана деп бас сауғалағанымен қабырғадағы жарықшалардан дала көрініп, іргесі күннен күнге үгітіліп барады. Мне даже сейчас денег нет, чтобы её накормить. У меня ни масла, ни хлеба, ничего нет. Алмагүл балабақшасында инклюзивті білім беру жүйесі дамып келеді. Толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандыда алғаш рет күй керуен атты орталық ашылды. Орталықтың басты мақсаты неде? Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда көп балалы жалғыз басты ана жартылай құлаған үйде тұрып жатыр. Баспана деп бас сауғалағанмен қабырғадағы жарықшалардан дала көрініп, іргесі күннен күнге үгітіліп барады. Соңғы жылдары мемлекеттік бағдарламалар бойынша бірнеше үйлер салынып қолданысқа берілсе де, шиеттей балалары бар жанұяларға пәтер бұйырар емес. Адам тұрғысыз ғимаратта күнелтіп жатқандар жайлы тілшіміз Меруерт Балкеев әңгімелейді. Осыдан 12 жыл бұрын тілсіз жау мына әйелдің отбасын баспанасыз қалдырды. Содан бері Ольга Маслова жартылай бұзылған үйді паналауға мәжбүр. 10 жылдан астам уақытта саманнан жасалған бұл баспананы жамап жасқаумен келеді. Ал жыл өткен сайын ескі үйдің қабырғалары қақырап құлап қалуға шақ тұр. Әр жерде жалданып тапқан табысы бес жанның күн көрісінен артылмайды. Жұмысқа тұруға құжатының жоқтығы бөгет болуда. Себебі өрттің салдарынан барлық құжаттары түгелдей жанып кеткен. Маған барлық балалардың құжаттары мен тіркелген жерлері туралы анықтама алып келіңіз дейді. Ал менде құжат жоқ болса, оларды қалай тіркеймін? Бұрынғы тұрған үйімде тіркелгенбіз, бірақ ол үй жоқ енді, жанып кетті, жермен жексен болды. Ал мына үйдің құжаттары жоқ, кіші қызымның тіпті туылғандығы туралы куәлігі де жоқ. Маған әрбір ай сайын балалардың қай жерде тіркелгендігі туралы ақпарат беріп отырыңыз дейді. Мен қуана-қуана апарар едім, егер де қолымда құжаттарым толық болса. Осылайша Ольга Маслова құжаттарының жоқтығынан балаларын да тіркеуге тұрғыза алмай жүр. Оның қолында тіпті әкелікті мойындаған және некелікті растайтын құжат та жоқ. Ал жергілікті билік өкілдері болса, дәл қазіргі уақытта бізге мұндай мәліметтер түскен емес дейді. Біздің бөлімде көрсетілетін көмек түрлері ол аз қамтылған көмек көрсетілетін бұл атаулы әлеуметтік көмек және 18 жасқа дейінгі балаларға берілетін мемлекеттік көмек. Бұның түрін анықтау үшін бұл кісі бізге балалардың ешқандай қажат түрлерін көрсеткен жоқ, қолында болған жоқ. Сондықтан құжаттарын әкеліп, мүмкін бұл әкесі бар шығар, бұл балалардың әкесінің қандай да бір табыс көзі бар шығар. Сондықтан ол кісіге жаңа баласын, кішкентай баласын тіркеуге отырғызғаннан кейін барлық құжаттармен бізге келуін біз талап еттік. Содан кейін барып ол кісінің құқығы анықталады, және аз қамтылған азаматтарға арналған жәрдемақы төлеуге алуға құқы бар ма жоқ па. Бүгінгінге қазмесіге айта алмаймын нақты ол кісіге болады. Табиғаты әйел боп жаратылса да, ол бүгінде балалар үшін өмір сүреді. Денсаулығы сыр берсе де, өмірдің бар ауыртпалығын жалғыз өзі көтеріп келеді. Осыдан 2 жыл бұрын Астана қаласына жұмыс іздеп кеткен күйеуі де хабар ошарсыз жоғалып кеткен. Қазір Ольга Маслованың жалғыз ғана тілегі бар. Ол баспанам болса екен деп армандайды. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Дубовка елді мекенінің тұрғындары 8 жылдан бері ішуге жарамсыз суды тұтынуда. Оны олар осыдан 5 жыл бұрын Ақбұлақ бағдарламасы аясында орнатылған құбырлардан алып келген. Тіршілік нәрінің қауіпті екендігін прокуратура қызметкерлері де растап отыр. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қарағандыдан небәрі 10 шақырым жерде орналасқан Дубовка елді мекенінің халқы үшін су алтыннан да бағалы. Өйткені мұндағы 4000 тұрғын үшін 5 ақ құдық қызмет жасайды. Оның өзінде ағатын су ащы әрі лас дейді көпшілік. У нас вода иногда желтая, иногда белая, а иногда 5 дней вообще нету, ни желтой, ни белой. Понимаете?
Бірнеше жылдан бері таза суға зәру болып отырған ауылдықтар үшін 5 бірдей құдық Ақбұлақ бағдарламасы аясында қойылған болатын. 2013 жылы олардың екеуі жарамсыз деп танылды. Мәселен, суды зертханадан өткізген арнайы комиссия оның құрамындағы кейбір қоспалар шамадан тыс екенін анықтаған. Сондықтан құдықтарға сөзгі орнату талап етілді. Были взяты пробы. Шенеуніктер айтылған тапсырмаларды орындағысы жоқ. Сүзгілерді қоймасқа болмайды. Өткені біздің балаларымыз ішсе ауырып қалама деп қорқамыз. Ал сүзгілер орнатып, 4 құдықты шенеуніктер биылдан қалдырмай ауыстырамыз деп ант сушты. Қазір жауаптылар қажетті қаражаттың бөлінуін күтіп отыр екен. Тек қана жалғыз бір превышать етіп тұрған показательдері это жесткость болып тұр. Сондықтан қазіргі кезде қаржы қарастырылып жатыр. Жаңа 4 скважинаға фильтр қойып, суды тазартып, жаңағы превышать етіп тұрған показательді азайтып, деңгейіне келтіруге. Әкімдіктегілер суды тазартуға 3 миллион теңге жұмсалатынын айтады. Жұмыс жылдың соңына дейін аяқталады деп сендірді. Сондықтан әзірге тұрғындарға тіршілік нәрін сатып алып ішуге кеңес береді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шенеуніктер арасында мемлекеттік бюджет қаржысын жымқырып қалғандар саны көбейді. Бұл туралы облыс әкімдігінде арнайы семинар барысында мәлімденді. Мәселен, шілде айында жүргізілген мониторинг нәтижесі 25-тен астам құқық бұзушылық анықталғанын көрсетті. Мамандардың пікірінше, заң бұзған 25-тен адам мемлекеттік қызметкердің 16-сы жергілікті атқарушы орган өкілдері екен. Әдеп жөніндегі отырыста 20 тәртіптік іс қаралды. Басым бөлігі жергілікті билік өкілдеріне қатысты болған. Абай ауданының лауазым тұлғаларына қатысты 5 тәртіптік іс, Нұра ауданының лауазым тұлғаларына қатысты 3, Бұқаржыра ауданының лауазым тұлғаларына қатысты 2 тәртіптік іс, Шахтинск қаласы мен Насихат ауданы әкімдіктерінің қызметшілері бойынша 1 тәртіптік іс қаралды. Мемлекеттік қызметкерлерге кәсіпкерлікпен айналысуға тыйым салынған. Бұл ереже жаңа этикалық кодексте бекітілді. Заңда көрсетілгендей шенеуніктер сыбайлас жемқорлықтың алдын алуы тиіс. Сонда халықпен етене араласуына да мүмкіндік туады дейді шараны ұйымдастырушылар. Оған жеткендерді бар, жеткендерді бар қолда, сол үшін өрмекті қар. И при этом я должен сказать, что имеет место, когда наши государственные служащие начинают писать на своего руководителя. Әдеп жөнінде кеңестің басшылары басты назарды мемлекеттік органдарға аудару қажеттігін ескертті. Сала басшылары өз мекемесінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы шаралар жүргізу керек. Сонымен қатар семинарда этика жөніндегі өкілетті өкілдің міндеттері түсіндірілді. Себебі шенеуніктердің ел алдындағы дәрежесін көтеруде заман талабы. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Алмагүл балабақшасының білім беру деңгейі жоғары бағаланады. Себебі мұнда алғаш рет балғындарға тәжірибе ретінде инклюзивті білім беру үлгісі жолға қойылған. Мектепке дейінгі мекеме қазір Пришахтинск елді мекені ғана емес, қала тұрғындары арасында да жоғары сұранысқа ие. Алмагүл балабақшасы 1986 жылы салынған, ал ғимараттың өзіне 50 жыл толды. 1990 жылдар тұрған дүниенің өзі қирап жатқанда, Бақыт Омар бастаған педагогтар өздерінің жұмысын бастап кеткен. Осынау жұмы ғимаратты бұзылудан сақтап қана қойған жоқ, әріптестерінің алдыңғы қатарынан көрінді. Балалар бақшасы алғашқы бүлдіршіндерді 1991 жылы қабылдаған. Тәуелсіз Қазақстанның құрдасы еліміздің болашағын білімді де алғыр қылып тәрбиелеуге үлес қосып келеді. Кеңшеңбер, әншады биге, ширик рук, музыка завьет.
Бүгінде Алмагүл балабақшасында 29 педагог қызмет атқарады. Сондай-ақ 9 топтың 4-еуі қазақ тілінде, 5-еуі орыс тілінде білім береді. Жалпы 380 бала тәрбиеленуде. Мұнда алуан түрлі әдістермен және дидактикалық материалдармен оқытылады. Білім ошағында психолог, дефектолог, лого бөлімдері бар. Әр топта біз инклюзивті білім беруге соған жұмысымыз бағытталған. Біздің балабақшада тіл ақау, көру қабілеті бұзылған, психика дамуы кешеуілдеген және де синдром дауына бар, сосын анау балалар аутизмі бар және де тағы да басқа күрделі проблемасы, дамуында проблемасы бар балалар тәрбиеленеді. Мектепке дейінгі мекеме алғаш рет мемлекеттік тілде заманауи үлгіде білім беруді қолға алған. Бүгінде осынау білім беру әдістемесін өзге балабақшалар да қолдануда. Педагогтардың әрқайсының өзінің бағдарламасы бар. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда екі такси жүргізушісі алаяқтың арбауына түскен. Олар полицияға қалада белгісіз гипноздаушы бар деп шағымданған. Алаяқ жүргізушілерге телефон шалып, оны Астанаға кейін қайтадан Қарағандыға дейін апарып салуын өтінген. Сондай-ақ ол басқа да өтініштерін орындауларын талап еткен. Белгісіз жолаушы оның букмекерлік кеңседегі есеп шотына 10 000 теңге көлеміндегі ақша салуын өтінген. Таксистер оның өтінішін бұлжытпай орындады. Енді екі такси жүргізушісінің сол жолаушының алаяқ екендігінде күмәні жоқ, өйткені ол байланысқа шықпай қалған. Мүмкін бізге гипноз әдісін қолданған шығар дейді алданғандар. Қазіргі кезде тәртіп сақшылары алаяқтық бойынша тергеу жұмыстарын жүргізуде. Аталған факт бойынша материал сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, яғни алаяқтық фактісімен тіркелді, тергеу жүргізілуде. Азаматтарды сақ болуларына және алаяқтардың алданына түсіп қалмау үшін сұраймыз. Алаяқты қатысты факторлар бойынша орын алған жағдайда жедел түрде полиция бөлімдеріне арыз жазып, және 102 телефонына хабарласуға сұраймыз. Белсенділер теріс ағымда жүрген тұрғындарды тексеріп шықпақ. Олар бұл шешімге Алматыда орын алған қайғылы оқиғалардан кейін келіп отыр. Терроризм мен экстремизмге қарсы күрес мақсатты түрде жүргізілуі қажет. Сондықтан теологтар, дін қызметкерлері мен қарағандылық жастар жұмыссыздар жиналатын орындарды тексеріп шығуды қолға алуда. Айтуларынша, адамдармен тіл табысу, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу және еңбекке тарту нәтиже әкелмек. Қоғамда жат діннің жетегінде кеткендерден тазарту үшін белсенділер қолға алған іс-шараларын өзара әріптестік қарым-қатынаспен бекітті. Жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы мен орталық мешіттің жастармен жұмыс бөлімі жетекшісі ортақ меморандумға қол қойды. Себебі жастар анти-әлеуметтік және қылмыстық топтардың ықпалына жылдам ілігеді дейді бастамашыл топ өкілдері. Кездесуде олар сондай-ақ алдағы уақытта атқарылатын жұмыс барысына тоқталып өтті. Осы қойған мақсатты сапалы жүзеге асыруға келесі міндеттер айқындалды. Бұлар жастар арасында діни қарым-қатынас саласында ахуалды зерттеу бойынша сараптамалық және әлеуметтік зерттеулер жүргізу, оның діни бағдар тұрғысынан қазіргі заманғы жас азамат портретін құру, ақпараттық түсіндіру жұмыстарының сапасын арттыру, мақсатты топтар радикалды идеологияға бейім және ұшыраған тұлғалар арасында адрестік діни негіздегі алдын алу жұмыстарын ұйымдастыру және жүргізу. Сондай-ақ меморандумға қол қоюшы екі жақ арнайы қызмет өкілдерімен тығыз қарым-қатынас жасап, исламдағы бейбіт көзқарасты насихаттамақ. Әзірге белсенділер жұмысы жүрген жастарға көп уақыт бөлмекші. Ол үшін оқыту курстарын ұйымдастырып, жұмыспен қамту жағын қарастырмақ. Правоохранительные органы нам дают. Құқық қорғау органдары бізге адамдардың аты жөндері мен олардың мекен жайларын береді. Ал біз өз кезегімізде жұмысымызды әрі қарай да жалғастыратын боламыз. Әрине, мешіт қызметкерлері де өз тараптарынан жұмыс жасайтын болады. Біз тек оның әр түрлі жолдарын қарастырамыз. Бұл шараға қатысуға тілшілер қауымы да шақырту алды. Ислам дінін бейбіт тұрғыда насихаттау барлық жерде жүргізілуі қажет. Түзу жолдан тайғандарға қол ұшын беру шарасы анонимді түрде де жүргізілетін болады. Ол үшін мешіттегі дін қызметкеріне немесе жастар ісі жөніндегі басқармаға жүгінсе де болады. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда алғаш рет күй керуен атты орталық ашылды. Орталықтың жетекшісі айтулы күйші Дәулетбек Сәдуақасовтың баласы Қайролла Сәдуақасов. Орталықта талапкерлерге күй үйрететін арнайы мектеп те құрылған. Онда өңірімізге белгілі күйшілер дәріс береді. Жаңадан жасақталған ұжым Сарыарқа өңірінде қалыптасқан шертпе күй өнерін насихаттамақ.
Кигерген орталығы Сұрыптау кентіндегі Темір жолшылар мәдениет сарайының ішінен ашылды. Қоғамдық мекеме облыстық қалалық мәдениет басшылығының қолдауымен құрылды. Мұнда белгілі күйшілермен қатар өнер зерттеушілерінен құралған 10-нан астам мүшесі бар. Әзірге мектепке 5 бала тіркелген. Мектепте күй өнерімен қатар ағаштан домбыра шабу шеберлігі де үйретіледі. Күй мектебіне 42-ден бастап үміткерлер қабылдана бастайды. Күй керуені шертпекі орталығының ашылу мақсаты дәстүрлі күй дәстүрінің ұлттық болмысын сақтай отырып халық арасында жүйелі түрде насихаттау жұмыстары жүргізілмек. Әр өңірдегі күйшілік мектептерді аралап жергілікті жердегі күйшілермен өнерпаздармен кездесулер ұйымдастырып олардың орындауындағы күйлерді жазып әңгімелерін жазып алу. Тіл жеткізе алмағанды күй жеткізеді дейді күйшілер. Шыңғысханға баласының өлімін естіртуге ешкім батпағанда Ақсақ құлан күйі мен Кетбұға күйші ұғындырған. Қиын күндерде қазақтың айталмайтын іштегі шерінде жанын жадыратқан қуанышында кейінгі ұрпаққа осы күйшілер мұра қылып қалдырған. Өнер жанашырлары күмбірлеген домбыраның үні кейінгі уақытта естілмей кеткеніне қынжылады. Бір ғасырға жуық болып қалған домбыра тұр. Бұл домбыраның сол бабаларымыздың салған нотасы ешқандай ештеңесіне тиіспеймін. Бұдан орындалған күйдің сарыны бір бөлек болып шығады. 31-ші жылы кешегі әбді есенбектер 31-ші жылы атылып кетті. Бұл Бегімсал күйші бертінде әбікеннің жанында жүрді. Бегімсал күйшінің күйеу баласының қолынан алдым мен бұл домбыраны. Қайролла Дәулетбекұлы арқаның атақты күйшілері әбді есенбек бегімсал күйшілер ұстаған домбыраны көздің қарашығындай сақтап келеді. Көне домбыралар бүгінгі көріп жүрген аспаптардан ерекшелеу. Пернесі мен шектері де дыбысталуы мен домбыраның құрылысының да өзгешеліктері бар. Қайролла аға өзі де домбыра шабады. Әкесі Дәулетбек күйшіге де домбыра жасап берген. Шебердің қолынан шыққан домбыралар желімен жапсырылып құрастырылмай тұтас ағаштан жасалады. Бүгінде бірнеше домбыраны белгілі күйшілер өзіне серік қылған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында спорт жаңалығы. Қарағандылық Шахтер мен Елорданың Астана командаларының футбол ойыны тамыздың 7-сіне шегерілді. Елордалық клуб уақыттың өзгеруін Шотландиялық Селтик командасымен өтетін ойынға дайындықтың күшейтілгенімен түсіндіреді. Осылайша 22-ші турдың ойыны Шахтер стадионында тамыздың 7-сі күні сағат 17:00-де өтетін болады. Еске түсіре кетсек, Шахтер мен Астана командалары Қазақстан чемпионатының 23 ойынын өткізген болатын. Оның 14-інде жеңіліс тапқан Шахтер командасы тек 6-ауында ғана алға шықты. Биылғы маусымның алғашқы ойыны 2-1 есебімен Астананың пайдасына шешілген болатын. Апта соңына келген айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Амандықпен жүздескенше.